Сәлем, мен Ержан, тағы да жатырмын. Айчу. Достар, мен алдыңғы влогтарда шашымды алдырдым деп айтуды ұмытып кетіппін. Оны өздеріңіз де байқаған шығарсыздар. Мен шашымды алдырдым. И, короче, достар, мен сендерге бірдеңе айтайын. Бір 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 бала деймін. Бір бала айтып жатыр. Деймін. Бір бала айтып жатыр, сен бір өлең айтып берші деп. Давай. Давай, кеттік ал. Еркекпін мен, тепкі сөйлеп жұлқынатын еркекпін мен. Жауға сырын айтпайтұғын, айтқанынан қайтпайтұғын еркекпін. Тастан соққан үстінен зәулім алтын хан сарай, хан сарайда біреу бар, ол ханшадай. Әкем жүрген еркекше, мен де жүрем дәл сол. Еркек туар еркектен, заң солай. Короче, осылай. Заң солай, короче, осылай. Короче, короче, ровно 2 минут болу керек. Сендермен болған Ержан Кадирбаев. Видеомды лайк басып, арнаға жазылыңдар, и сонда қоңырауша шығады, соның үстін басыңдар. Оны бассаңдар, менен келген видеоларды өткізбейсіңдер. И давай.